Зейнетақы жинағын алуға мүмкіндік берілгелі 28 мың отандасымыз сол қаржыға баспана мәселесін реттеген. Қордағы ақшаны алу ел азаматтар үшін жағымды жаңалық болды. Осы бағдарлама жылдың ең көп талқыланған тақырыбы болды десек, қателеспейміз. Айтпақша, зейнетақы жинағындағы қаражатты ем-домға немесе инвестиция ретінде де жұмсауға болатыны жайлы осыған дейін айтылған болатын. Біз бүгінгі бағдарламада тырнақтап жиған сол қаржыны жоғалтпау үшін не істеу керек екенін айтамыз, сонымен қатар ақшаңызды қалай тиімді пайдалану жайында тоқталамыз. Армысыздар, эфирде халықтық экономика бағдарламасы, сіздермен бірге әдеттегідей Азамат Әбілқайыр. Президенттің пәрменінен соң жауапты мамандар зейнетақы жинағындағы ақшаны қалай алу керек, пайда жұмсау қажет екенін айтты. Осы күнге шейін біршама адам жекесіндегі ақшаны алып та үлгерді. Ал елдегі қаржылық компаниялар ел азаматтарының сеніп тапсырған ақшасын алуға дайын ба? Маңдай тер еңбек ақысын сақтауға кепіл бола ма? Сарапшыны тыңдайық. Инвестиционных компаний на самом деле не так много у нас в стране. У нас очень большой дефицит инвестиционных компаний, тем более инвестиционных компаний с хорошей репутацией. Елде инвестициялық компаниялар көп емес, оған қоса беделді әрі үлкен активтерді, оның ішінде зейнетақы активтерін басқаратындар тапшы. Себебі оларды қарапайым клиенттік ақшамен басқарғандай басқару мүмкін емес. Өйткені зейнетақы қорына қатысты негізгі міндет қаражаттың қорда сақталуы. Подход немножко другой, потому что основная задача отношению к пенсионным деньгам это их сохранность. Біз бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорындағы қаражатты қандай компаниялар алады? Жоқ, бұл жөнінде айтпаймыз. Себебі аталған компаниялардың тізімі қордың ресми сайтында көрсетілген. Айтпақша, осы компаниялар бірыңғай ережеге бағынуға міндетті. Бірінші кезекте бұл сандық талаптар. Олардың арасында негізгі талап капиталға қойылады. Яғни капиталды кемінде 3 миллиард теңге және соңғы 3 жыл ішінде тұтынушылардың активтерін басқару тәжірибесі кемінде 5 миллиард теңге мөлшерінде болуы тиіс. Бұл ретте компанияда соңғы 2 жыл ішінде шығынды, қызмет фактілері мен салық органдарының орындалмаған талаптарының болмауы құзыретті қызметкерлер штатының болуы тиіс. В этом смысле доходность находится в несколько, как бы, на таком, на втором плане. Бұл тұрғыда кіріс екінші орында, яғни кіріс мөлшерінің жоғары болуы міндетті емес. Басты міндет қаражатты сақтау, содан кейін барып қазіргі ағымдағы инфляциямыздан асып түсетін табысқа жету. Осы тұста нақты мәселелер бар. Сол үшін жоғарыда көрсетілген тізім таңғаларлық емес. Яғни біз біршама тәжірибесі мен аз да болса лайықты беделге ие жоғары білімді басқарушылары бар компаниялардың тізімін көрдік. Имели какой-то определенный багаж знаний для того, чтобы смочь ими управлять. Сарапшылар қолыңыздағы қаражатты компанияларға табыстағаннан іс бітті деуден аулақ болуға шақырады. Себебі қандай да білікті маман басқарған ұйым болмасын, ол мың құбылған нарықтың алдында қауқарсыз. Сондықтан жеті рет өлшеп бір рет кескен жөн. Яғни бүгінгі дағдарыс инфляция секілді әр түрлі жағдайларда ескеру керек. Здесь все зависит, конечно, от рисков. По моему личному мнению, мне кажется, стоило бы. Бұл жерде барлығы қауіпке байланысты дер едім. Менің пікірімше, алғашқы 2 жылда жеке басқарушы компаниялардың қандай табыс көрсететінін тексеру керек. Бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорымен салыстыруды да ұмытпаған жөн. Салыстыру мақсатындағы жеке компаниялардың басқаруына шағын бөлігін бергісі келетін адамдарға жіберген жөн болар еді. Бұл жерде негізінен активтерді сақтауға және көбейтуге бағытталған инвестициялық қызмет ұйғарылады. Қазіргі уақытта дәл сол бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры жағдайында қор инвестициялық портфельді басқарады. Оның есебінен осы активтерді көбейту үшін жергілікті нарықта да, шетелдік нарықта да бағалы қағаздар толтырылады. Рынке, так и на иностранном рынке, для того, чтобы приумножить эти активы. Ережеде, егер салымшыда басқарушы алған номиналды кіріспен зейнетақы активтері кірістілігінің ең төменгі мәні арасында теріс айырма туындаса, онда басқарушы сол айырманы салымшыға өз капиталы есебінен өтеуге тиіс екендігі көрсетілген. Бұл ретте кірістің ең төменгі деңгейі жеке компаниялардың басқаруына берілген зейнетақы активтері кірістілігінің орташа көрсеткіші бойынша есептелетін болады. Қарапайым сөзбен айтқанда, басқарушы компания сізге белгілі бір сомадан аз табыс бере алмайды. Бірақ егер ең аз дегеніне қол жеткізілсе, онда сізге одан артық күтудің қажеті жоқ. Е, қаражатты табыстау үшін сенімді компанияның қажеттілігі туралы айттық. Осы ретте экономист мамандар елімізде аталған компаниялардың көптігі өзара бәсекенің болуына себеп дейді. Ал бұл түптеп келгенде салымшыға тиімді. Неғұрлым көбірек
әртүрлі компаниялар жұмыс істесе, олардың арасында бәсекелестік жүретін болса, міне сонда әрине зейнетақы қорын жинақтауда үлкен береке болады деп ойлаймыз. Әрбір салымшы ақшаның қаржының иесі, ол өзінің еркімен, өзінің таңдауымен әрекет жасауға тиісті. Ендеше жекелеген компанияларды таңдап, олармен келісім шартқа отырып, өзінің ақшасын, өзінің қаражатын оларға басқаруға беру, бұл өте-мөте маңызды мәселе деп есептеймін. Яғни басқарушы компанияларда салымшы өзі таңдай алады. Осылайша өзінің қаржысының сақталуына көз жетеді. Кепілдікке сенімі де артады. Бірақ бұл зейнетақы активтері сізге болашақта табыс әкеледі деген сөз емес. Алайда түскен сол табыс көзі төмен болса, онда ол соманы компания өз есебінен жабады. Бұл барлығының қолынан келетін іс емес, тіпті қаржылық ұйымдардың да атқаруы неғайбыл. Это очень жестко на самом деле, учитывая, что они все будут работать. Бұл өте қиын, өйткені олардың барлығы қор нарығында жұмыс істейді. Қаржы нарығында белгілі бір қағаздарда, кейде белгіленген кіріспен облигацияларда сатып алулары мүмкін. Акцияларға кіру өте қиын, өйткені акцияларда қандай да бір кірісті болжау мүмкін емес. Яғни олар өте құбылмалы. Сіз акцияны сатып алдыңыз делік. Ол құлаған жағдайда күтуге тура келеді. Ал оны күтіп жүрген уақытта сіз ақшаңызды жоғалтасыз. Өйткені табысқа жету үшін өз ақшаңызды салуға тура келеді. Бұның көптеген компаниялар үшін қалай жалғасары әлі белгісіз. Сондықтан көптеген адамдар тіпті өздері де мұндай мәселеге ұшырамауға тырысады. Өйткені мұның арты үлкен шығынға әкелуі мүмкін. Ал зейнетақы қаражаты үшін бұл өте жоғары жауапкершілік. Себебі оларды жоғалтуға ешкімнің құқығы жоқ. Басқарушы қорлар зейнетақы жинақтарын пайдаланып қалай ақша табады? Қазақстан мен басқа елдердің мемлекеттік бағалы қағаздарына қазақстандық, сондай-ақ шетелдік ұйымдар шығарған үлестік және борыштық мемлекеттік емес бағалы қағаздарға, сондай-ақ ақшаны Қазақстанның екінші деңгейдегі банктеріне және резидент емес банктерге салымдар ретінде пайдалануға рұқсат етіледі. Этот список на самом деле очень широкий. Ценные бумаги могут входить как, допустим, бұл тізім іс жүзінде өте көп. Бағалы қағаздарға жергілікті және шетелдік компаниялардың облигациялары, акциялары кіруі мүмкін. Мұнда коммодитисті де, яғни қымбат металдарды қосуға болады. Яғни бұл тізім зейнетақы активтерін инвестициялай алатындай ұзақ. Мұнда сатып алып біраз уақыт бағасы артқанша ұстап, кейін сату механизмі жұмыс істейді. Яғни портфельді басқарушының қалай ақша табуға болатындығы туралы бірнеше нұсқа бар. Бірақ бірінші кезекте егер бұл жерде зейнетақы активтері туралы айтатын болсақ, онда бастапқы мақсат бұл әрине ақшаның сақталуы. Здесь первоначальная цель это, конечно, сохранность этих денег. Бұл ретте басқарушы компания сіздің қаражатыңызды тегін сақтап көбейтпейтіні түсінікті. Төлем немесе комиссиялық сыйақы инвестициялық портфельді басқарушының қаламақысының шектік шамасы зейнетақымен қамсыздандыру туралы заңның 53-ші бабында белгіленген және алынған инвестициялық табыстың 7.5%-нен аспайтын шамана құрайтыны жазылған. Бірақ комиссиялық сыйақының нақты шамасы басқарушы компания мен бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры арасында жасалған зейнетақы активтерін басқару шартында айқындалады және көрсетіледі. Зейнетақы қаражатын пайдаланудың бірыңғай ережесі де бар. Бұл опция зейнетақы жасына жетпеген, бірақ ең төмен жеткілікті шегінен асатын зейнетақы жинақтары бар және сақтандыру компаниялары мен өмір бойы төлемдерді қамтамасыз ететін зейнетақы аннуитеті шартын жасасқан қазақстандықтар үшін қол жетімді. Сіздер халықтық экономика бағдарламасын көрдіңіздер. Әзірге айтарымыз осы, барымыздың берекесін берсін, аман сау болыңыздар.